Ассаламағалейкум, аса қадірлі мұсылман бауырлар, ардақты ағалар, туыс жақын дос-жарандар. Дініміз кәміл болсын, иманымыз, сеніміміз толық болсын, құлшылықтар қабыл болсын. Келіп жатқан, өтіп жатқан қасиетті айлар, күндер баршамызға қабыл болсын. Ізеттілікпенен жасап жатқан тірліктеріңіздің Алла тағала жемісін жеуді екі дүниеде нәсіп етсін. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы дін менен дәстүр бағытының жұмысын, насихатын біз одан әрмен қарай жалғастырғымыз келеді. Бас киімді теппе дейді. Қазақ тыйымға бір тынып қалған, тыйымға тұнып қалған қасиетті халық. Қара басын қадірлету үшін, ұрпағын тәрбиелетіп өсіру үшін, ізеттілік пен тектілікті қанына, жанына сіңіру үшін қаншама дүниелер ойлап таппады десеңізші. Сол жақсы қазақы қасиеттің бірі бас киімді теппе деген. Отбасында берілетін тәрбие. Бас киімді теппе деп басқа бір университетте немесе басқа бір оқу орнында арнайы үйретпейді. Оған ешкім үйретуге міндетті де емес. Бұл қасиеттілік, бұл адами қасиет, бұл тектілік қасиет әр шаңырақта беріліп жатады. Сондықтан да ұрпағыңызға мынау тебінде өсіп келе жатқан текті ұрпаққа, шашын өріп, бұрымды өсіп келе жатқан қыз ұрпақтарымызға біз нені беруіміз керекпіз? Басты қадірлету керек. Қара басың сау болса, дені қаның сау болса, қара басың ханмен тең дейді халқымызда. Сондықтан да мынау адамның басы қадірлі. Бас онда орналасқан көз, ми, құлақ, көру, есту сезімдерінің барлығы осы қасиетті орган басымызда. Сондықтан да басымызда киіп тұрған мынау бас киімді қадірлету, ол басты қадірлетудің бірінші әліппесі десек болады. Сондықтан да үйде мынау жас ата-аналар әсіресе ұл қыздарымызға бас киімін жерде жатпау, бас киімді аттамау, баспау, оны қорламау сияқты тәрбиелерді негізге алып отырсаңыздар, келешекте жансыз болса да матадан, елтіріден, былғардан тігілген бас киімді қорламай жүрген ұрпақ ертең жаны бар, сезімі бар, туыстығы бар, достығы бар адамның басын қадірлейтін ұрпақ өседі ағайындар. Басымыз өссін және ол қадірлі болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.